Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde "Er-raculu ra'in fi ehlihi ve huve mesulun an ra'iyyatihi" dedi. Er kişi отбасының бақташысы. Сондықтан да ол қол астындағыларға жауапты дейді. Яғни отбасының жауапкершілігі жүктелген адам ол отағасы. Сондықтан құрметті момындар, осында көптеген арамыздағы көбіміздің отбасымыз бар, адал жарымыз, балашағамыз бар. Біз осы Алланың берген адал жарына, балашағамызға жауапты екенімізді осы хадистен түсінеміз. Бабаларымыз айтады, екі жақсы қосылса, өлгенше дос болады. Екі жаман қосылса, өлгенше өш болады дейді. Үйлену оңай, үй болу қиын. Екі жарты бір бүтін деген дана халқымыздың осындай дана сөздері бар. Бұның барлығы, әрине барлығымызға белгілі өмірден алған сөздер. Алла Тағала қасиетті Құранда айтады: "Валахунна мислул лази алейхинна бил маруф". Ерлердің әйелдердегі міндеттері сияқты, әйелдердің де ерлерінде белгілі міндеттері бар дейді. Ендеше екі жақ бір-бірлерінің алдындағы міндеттерін орындаулары тиіс деп Ибн Касир осы аяттың тәпсірінде айтып кеткен екен. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадис шәрифінде "Әлә инна лакум алә нисаикум хаққан ва нисаикум алейкум хаққа". Шын мәнінде әйелдерінің сендердің алдыңда және сендердің әйелдеріңнің алдында тиісті міндеттерің бар деп Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадис шәрифінде жеткізді. Әлбетте жұбайыңның сенде ақысы бар. Әуелі сүйікті жұбайыңа жұмсақ мінез танытып, әрдайым көркем мәміле болу. Яғни қолдан келгенше әйел маған бағынышты, ол бәрін істеу керек, бәріне жауапты деп емес, оған жұмсақ мәміледе, жұмсақ қарым-қатынаста болып, қолдан келгенше әйелге көмектесіп, қарайласып, білмегенін үйретіп, қолдау көрсету ер кісінің әйел алдындағы міндеті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям үйдің тазалығына да пайғамбар бола тұра өзінің әйелдеріне көмектесетін болған. Тіптен кейде өзінің киімі жыртылған болса, өз қолымен оны тігіп алатын болған. Біз сияқты жыртықтың бәрін әйел кісі жамау керек деп бәрін жинап тастап кетіп, өз ішінесіге қарамайды емес, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның өзі әйелдеріне осылай көмектескен. Сондықтан құрметті момындар, біз әйелдерімізге қолымыздан келгенше көмектесіп, қарайласып, қолдау керек екендігін осы жоғарыда айтылған хадистерден түсінеміз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям келесі хадисінде "Әйелдеріңізде олардың ақысында Алладан қорқыңыздар" дейді. Ертең әйелдің ақысын өтемей қоюдан қорқыңыздар деп Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям ескертіп тұр. Өйткені сіздер Алла алдында оларды аманат етіп алдыңыздар дейді. Біз әйелмен үйленген кезімізде некеде оның бүкіл жауапкершілігін қабылдап аламыз. Оны аманат етіп аламыз өзімізге. Сол аманатты естеріңізден шығармаңыздар. Ол Алланың сіздерге берген аманаты деп Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисте сіздермен бізге ескертіп отыр.